Елордадағы мұғалімдердің 700-дейі зейін жасындағылар. Олар тиісті демалыстарына кететін болса, мұғалім тапшылығы қатты сезіледі. Қазірдің өзінде нарықта 900-ге жуық педагог жетіспейді. Ал жаңа мектептер салынатын ескерсек, бас қаладағы мұғалім жетіспеушілігі 2000-нан асады екен. Мерей Мұратханқызы сабақтасын. Балжан Қапашева педагогика ғылымдарының магистры. Негізгі мамандығымен бір-ақ жыл жұмыс істеген. Алдынан шыққан кедергі көп. Тәжірибесі аз маманды қолдаған адам табылмаған. Өйткені мектептер жұмыс өтілі бар мұғалімді іздейді. Бірақ кейде олдаға жетемес. Тамыр танысты алға тартсаң, бар мәселе шешімін табады. Жас маманның уәжі осы. 2 жыл грантта оқыдым. Одан кейін на магистратураны бітіргеннен кейін қазіргі негізгі талаптардың бірі өз мамандығымен жұмыс жасау. Тек осы білім беретін мемлекеттік ұйымдарда ғана жұмыс істеуге міндеттісін. Сол себепті мен жұмысты қайтадан іздедім, бірақ жағдай бұрынғыдай қайталанды. Яғни мен жұмысты тапқан жоқпын. 3 ай бойы қаншама мектептерді араладым. Енді былай сөздің шындығына келгенде ешқандай танысым жоқ, ешқандай мені итермелеп тұрған адам жоқ. Сол себепті көп мектеп басшылары жұмыс жоқ, яғни қазақ тілі мен әдебиеті пән мамандарының өте көп екендігін жеткізді. Балжан қазір мемлекет алдындағы міндетін өтеу үшін қаладағы орта мектептердің біріне үйірме жетекшісі болып орналасты. Күніне 2 сағат жұмыс істеуге көніп отыр. Басқа амалы жоқ. Кішкентай баласын бауырына басқан жасана қоғамдағы әділетсіздікке налиды. Олай дейтініміз, елордада 900-ге жоқ мұғалім қажет. Алайда еңбек биржасына 191 маман ғана өтініш қалдырған. Оның көбі Балжанға қарағанда мұғалімдіктен бас тартып, басқа саланы бағындырғысы келеді. Оған жоғарыдағы себептер өзек болса керек. Басқа мамандықты талап етіп қажет ететін болмаса, мұғалім емес өздерінің дипломдық уақыттары өтіп кеткен азаматтар негізінен тіркелген. Сол себептен ол кісілер басқа жұмысты іздеу арқылы бізге келіп жүгінгендігі бар. Ол кісілерге біздің мына халықты жұмыспен қамту орталығы жағы өз-өзін тағы да біліктілігін арттырам дейтін болса, басқа мамандық бойынша. Сол бойынша бізде қысқаша оқыту курстары бар. Саналы ғұмырын білім саласына арнаған 700 мұғалім зейнет жасынан асқан. Оларды ұзақ ұстап отыруға болмас. Сондықтан мектептерді жас мамандармен толықтыруға жет. Қалалық нөмірі 73-ші мектеп ұстаздарының жартысына жуығы жастар. Біздің мектепте жалпы жастар алаңын құрдық. Өйткен себебі келген жас маман байқағанымыз өз мәселесімен, өз проблемасымен өзі алысып кетеді екен. Сосын қолдау таппағандықтан, үлкен тәжірибелі мұғалімдерге баруға кейде ұялғандықтан, қысылғандықтан, олар көп жағдайда сұрамай, қиналады, қиналудың шегі жұмыстан кетуге тірелуі мүмкін. Сондықтан біз ол идеяны маған жастар өздері ұсынды. Қалалық халықты жұмыспен қамту орталығымен 1300-ден аса білім беру мекемесі серіктес. Ресми дерек бойынша елордада тютер, ағылшын, орыс тілі және бастауыш сынып мұғалімдері қат. Іргесі кеңіп, халық саны еселеніп келе жатқан Астана үшін ұстаз жетіспеушілігі мәселесі өзектілігін жоймасанық. Мерей Мұратханқызы, Аян Сәрсенбаев, Арман Ақшабаев, Хабар 24.